Таңғы сағат 6:30-да Мәшкір Жүсіп көшесінің бойындағы екі жылу магистралінің қайта жөндеуден өткен учаскесінің тығынының зақымдану анықталды. Осыған байланысты учаске ажыратылып, мамандар апатты жою жұмыстарына кіріскен. Екібастұз теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі баспасөз қызметінің хабарлауынша, жұмысқа кәсіпорынның жөндеу қызметкерлерімен бірге мердігерлер жұмылдырылған. Сонымен қатар траншеядан суды сору жұмыстары жүргізіліп, одан кейін жөндеу жұмыстары жалғасқан.